Баяғы өткен заманда бір сұлу қыз бар еді. Анасы ерте кеткен соң жүрегі мұңға толып еді. Әкесі қайта үйленіп үйге жана жан келді. Бірақ оған мейірім емес, суық тақыртып келді. Өгей шеше қатал еді, екі қызы ерке еді. Өздерін ғана аялап, кіші қызы көрмеді. Таң атпай қыз тұратын, от жағып су таситын, еден жуып, гүл шығарып, кеш батқанша жаситын. Шаршағанда кей уақыт пеш түбіне отыратын, гүлге малынып отырған соң гүлші қыз деп атапты. Бір күн елге жар жетті, сарайда үлкен бал болмақ. Ханзада жарын іздейді, барша жұрт сонда бармақ. Өгей шеше қуанып, қыздарын сәнге бөледі. Ал гүлші қыз бұрышта арманын ішке көміп еді. Мені де апар, деді ол, үмітпен ғана сыбырлап. Өгейлері күліп айтты, саған лайық па сарай бақ. Жылап қалды гүлші қыз, жалғыздықты сезініп. Сол мезетте бір жарық нұр бөлмені кетті кезіп. Алдында тұр секірші, жүзі жылы мейірлі. Жылама қыз, деді де, бақта бір күн келеді. Асқабақта келіп, таяғымен түртті бір алтын күйме пайда боп, жар кетті нұрлы бір сыр. Аяғына мөлдір боп, хрусталь кебіс жарасты. Бірақ қызым ұмытпа, түнде сиқыр тарасты. Сарай іші нұр толы, ән мен күлкі шаттық бар. Кірген кезде гүлші қыз таңырқап қалды жұрттың бәрі. Ханзада көргенде жүрегі бір толқыды. Қолын ұстап биге алып, көзін одан алмады. Бебеледі екеуі жұлдыздардай жарқырап. Бақыт деген сол сәтте жүрегіне қонданық. Бірақ уақыт суытты, сағат тілі жақындап. Түн ортасы соққанда қыз жүгірді асығып. Баспалдақтың түскенде бір кебісі түсіп қалды. Ханзада сол кебісті қолына алып үнсіз қалды. Ертеңіне жар салды, кімге сай бұл кебіс дәл. Сол менің жарым болады, аралаймын бар жерді. Бір күні ол ақыры келді гүлші қыз үйіне. Өгейлері сенбестен күліп тұрды түбінде. Кигізгенде кебісті дәл келді ол аяғына. Сол сәт бәрі таңғалып, нұр толды кең далаға. Ханзадамен қол ұстап, сарайында той болды. 7 мың қыздың тағдыры бақыт нұрына толды. Содан бері ел айтар, жақсылық еш жоғалмас. Мейірімді жүректерге бақыт өзі жол табар.